Selam dostlar. Bugün biz osындай әдемі шағын сумка түрін үйренетін боламыз. Мінекей осындай әдемі сумканы сіздер де тоқып үйрене алатын боласыздар. Ол үшін мен YouTube каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта басқа да жақсы видео түрлерін, қолөнер бұйымдарын көретін боласыздар. Бисмиллах деп бастайық. Бірінші осындай сумканың осындай формасын шығарып алатын боламыз. Екі жанын. Ол үшін мен мысалы мінекей мысалға ретінде осылай тоқып шықтым. Сіздер өздеріңіз осындай ұзындығын негізі 11 жоғары жағын, астын 15 етіп алатын боласыздар. Мінекей екі қатарын, содан кейін екі қатарын кесіп тастаймыз. Жанынан 2 моншақ, астынан 2 моншақ санап алып кесіп тастаймыз. Келесі жанында дәл солай кесіп тастайтын боламыз. Мінекей жанынан 2 моншақ, астынан 2 моншақ, яғни екі қатарын кесіп тастаймыз. Сонда бізде 9 қатар қалады. Негізі 11 қатар тоқитын боламыз. Содан кейін астыңғы екі жанын кесіп тастаймыз. Яғни астыңғы екі жанның ұшын кесіп тастаймыз. Бізде сондай осындай форма шығады. Енді біз екеуін жаңағыдай біріктіретін боламыз. Ол үшін мына кесілген жердің ең бірінші моншағынан өткіземіз. Мінекей жоғары жағында бір моншақтан өткіземіз. Лексикамызды бірдей етіп аламыз. Сіздер барлықтарыңыз негізі білесіздер, сумка тоқудың әдістерін, сумка тоқып жүрген адамдардың барлығы біледі. Қалай тоқу керектігін мен бірден осылай көрсеткім келді. Негізі кіріспе сабақта сіздерге алдағы уақытта көрсететін боламын сумканың қалай тоқылу керектігін. Мінекей 3 моншақ өткіздім, соңғысына ілмек жасап аламын. 3 моншақ өткіземін, лескамды бірінші бірдей етіп аламын. Содан кейін соңғы моншақтан, жаңа өткізген 3-ші моншақтан оң жақ лескамды өткізіп, сол моншақтан ілмек жасаймын. Басында 3 моншақтан бастаймыз. Бекітеміз. Содан кейін астыңғы бір моншақтан, астыңғы лескамызды астыңғы бір моншақтан өткізіп отырамыз. Үстіңгі моншаққа, үстіңгі лескаға 2 моншақ өткізіп бекітетін боламыз. Бекітті. Дәл жаңағыдай астыңғы лескамызды астыңғы бір моншақтан өткіземіз. Үстіңгі лескамызға үстің 2 моншақ өткізіп бекітіп отырамыз. Соңына дейін, соңғы моншаққа дейін осылай тоқитын боламыз. Соңына дейін тоқыдық. Соңғы моншақта астыңғы лескамызды соңғы моншақтан өткіземіз, содан кейін аударамыз. Содан кейін астыңғы лескамызды, жаңа өткізген астыңғы моншақтан өткізген лескамызға 2 моншақ өткізіп бекітеміз. Бекіттік. Енді дәл осылай жаңағы сол оң жағымызға, яғни сол жағымыз оң жақ болды, жаңа лескамыз, оң жағымыз сол жақ болды. Енді жаңа оң жағымызға 3 моншақ өткізіп, басында 3 моншақпен өткізіп тоқимыз. 3 моншақ өткізіп бекітемін.
Содан кейін астыңғы лескамды дәл жаңағыдай тоқимыз. Бір моншақтан өткізіп отырамын астыңғы лескамды. Үстіңгі лескама 2 монша өткізіп бекітемін. Соңына дейін тоқитын боламыз. Мінекей соңында бір моншақтан өткіземіз дәл жаңағыдай. Сол өткізген лескамызға 2 монша өткізіп бекітетін боламыз. Бекітеміз. Енді біз 2 қатар тоқыдық. Енді 3-ші қатарында біріктіретін боламыз. Ол үшін мына жаңағы бекіткен оң жақ лескама 1 монша өткізіп, келесі сумкамның екінші жанындағы 1 моншақтан өткізетін боламын. Сонда бізде 3 моншақ болады. 4-ке туралау үшін 1 моншақ өткізіп, қай жағына болсын бекітетін боламыз. Енді біз осылай біріктіріп шығамыз. Ол үшін жанындағы оң жақ лескамызды оң жақ 1 моншақтан өткіземіз, ал сол жақ лескамызға сол жақ 1 моншақтан өткізетін боламыз. Содан кейін 1 монша өткізіп бекітеміз. Яғни оң жақ лескамызды оң жақ 1 моншақтан, сол жақ лескамызды сол жақ 1 моншақтан өткізіп, соңына дейін тоқитын боламыз. Мінекей соңғысына келдім. Соңғысында сол жақтан 1 моншақтан, оң жақ 1 моншақтан өткізіп, ең соңында 1 монша қай жағына болсын 1 монша өткізіп, ілмек жасап бекітетін боламыз. Содан кейін тоқтату үшін айналдырып төрттікте айналдырып лескамызды бекітіп тастайтын боламыз. Мінекей бізде 3 қатар тоқыдым астын. Енді осы 3 қатардан қолын шығаратын боламын, яғни. Мінекей жаңағы 1 моншақтан бастаймын, 3 қатар бастаған. Біріншісінен лескамды өткіземін. Басында 3 моншақтан бастаймыз. Оң жақ лескамызға 3 монша өткізіп, соңғысына ілмек жасап бекітетін боламын. Содан кейін астыңғы лескамды астыңғы 1 моншақтан өткізіп отырамын. Үстіңгі лескама 2 монша өткізіп бекітетін боламын. Дәл осылай жаңа үштікті қарама-қарсы тоқып 11 қатар тоқитын боламыз. Соңғысына келгенде астыңғы лескамызды соңғы 1 моншақтан өткіземіз. Сосын өткізген жаңағы лескамызға 2 монша өткізіп бекітетін боламыз. Содан кейін жаңа сол жақ лескамызға 3 монша өткізіп, ілмек жасап алатын боламыз соңғы моншақтан. Содан кейін лескамды осы оң жақ лескамды сол жақ ілмектен өткізіп бекітемін. Басында үштікпен бастаймыз. Содан кейін астыңғы лескамызды 1 моншақтан өткізіп отырамыз. Үстіңгі лескамызға 2 монша өткізіп бекітеміз. Дәл осылай қайталап қарама-қарсы жаққа қарай қарама-қарсы тоқи беретін боламыз. 11 қатар тоқып шығамыз. Енді біз екі жағын біріктіретін боламыз. Ол үшін мына жағын мен көрсетіп тұрғанымдай 1 моншақтан өткіземіз. Астыңғы үштікті көріп тұрсыздар ғой, 3 моншақты. Сол астында 1 моншаны өткіземіз. Содан кейін оң жағымызда лескамызды оң жақ жанында 1 моншақтан өткіземіз.
сол жағымыздағы лескамызды сол жақ бір жанында бір моншақтан өткіземіз. Мінекей. Көрсетіп тұрғандай дәл осылай тоқитын боламыз. Бізде мінекей үшеуін өткізіп алдым, үш моншақты. Енді бір моншақ өткізіп лескама бекітетін боламын. Содан кейін оң жақ лескамды оң жанымдағы бір моншақтан өткіземін. Сол жағымдағы лескамды сол жанындағы бір моншақтан өткізетін боламын. Бізде үшеу болады. Bir моншақ өткіземін, бекітемін. Осы жерде қатты тартпай, жайлап бекітіп тастайтын боламыз. Ыңғайсыз болғанмен, қазір үстін тоқи келе бұл қалыпқа келеді. Енді біз сырт жағынан тоқимыз. Жаңа біз іш жағынан тоқыдық қой. Енді біз сырт жағынан өткізетін боламыз лескамызды. Ол үшін мен көрсетіп тұрғанымдай жанында бір моншақтан өткіземіз. Оң жағымыздағы лескамызды оң жақ бір моншақтан өткіземіз. Енді сол жағымыздағы лескамызды сол жақ бір моншақтан өткіземіз. Сонда бізде 3 моншақ бар. Енді бір моншақ өткізіп бекітетін боламыз. Мінекей түпкі жағын біз тоқыдық. Енді тағы да енді жанын тоқимыз. Ол үшін екі жанындағы, яғни оң жақ лескамызды оң жақ моншақтан, оң жақ бір моншақтан, сол жақ лескамызды сол жақ бір моншақтан өткізіп алатын боламыз. Үшеу болады. Бір моншақ өткізіп, енді бекітеміз. Қай жағына да болсын, бола береді. Бекіттік. Енді дәл жаңағыдай оң жақ лескамызды оң жақ бір моншақтан, сол жақ лескамызды сол жақ бір моншақтан өткізіп, бір моншақ 3 моншақ болады. Содан кейін қай жағына болсын, бір моншақ өткізіп, ілмек жасап бекітеміз. Дәл осылай соңына дейін, басына дейін баратын боламыз. Соңында екі жанындағы моншақтан өткіземіз лескамызды. Екі жанымыздағы лескамызды екі жанындағы моншақтан өткіземіз. Содан кейін бір моншақ өткізіп бекітеміз. Содан кейін төрттікті айналдырып, лескамызды төрттіктің ішін айналдырып бекітіп тастаймыз. Екі жанынан лескамызды екі жанындағы моншақтан өткіземіз. Содан кейін соңғы төрттік бір моншақтан, астыңғы бір моншақтан өткізіп, өткізген лескамызды тағы да сол бір моншақтан өткізіп, ілмек жасаймыз. Содан кейін сол жақ лескамызды сол ілмектен өткізіп, бекітіп тастаймыз. Енді біз келесі жанын тоқитын боламыз. Ол үшін астыңғы бір моншақтан лескамызды өткізіп аламыз.
Дәл жаңадай тоқып шығамыз. Мінекей. Астыңғы бір моншақтан өткіздік. Содан кейін екі жанындағы моншақтан өткізетін боламыз, екі жақ лескамызды. Сонда бізде 3 моншақ бар лескамызда. Енді қай жағына да болсын, бір монша өткізіп бекітеміз. Тағы да оң жақ лескамызды оң жақ бір моншақтан, жанындағы бір моншақтан өткіземіз. Сол жақ лескамызды сол жақ жанындағы бір моншақтан өткізетін боламыз. Мен көрсетіп тұрғанымдай сол бір моншақтан өткіземіз. Бізде 3 бар. Енді біреу өткізіп лескамызға бекітеміз. Содан кейін мына екі жанындағы сырт жағынан тоқитын боламыз. Содан кейін екі қатарын үш жақтан бастаймыз. Содан кейін сырт жағына қарай аударамыз. Енді біз мына жанында тұрған бір моншақтан өткіземіз. Содан кейін міне сол жақ лескамызды сол жақ жанында тұрған бір моншақтан өткіземіз. Сонда бізде 3 болады лескамызда. Осылай біріктіріп, бір-біріне алшақ тұрғанмен, қазір бір монша өткізіп бекіткен кезде бірігетін болады. Бекіттік. Тағы да оң жақ лескамызды оң жақ бір моншақтан өткіземіз. Сол жақ лескамызды сол жақ бір моншақтан өткізіп, басына дейін тоқып шығатын боламыз енді. Түп жақтары кішкене қиындау болғандықта біріктірген, содан кейін жоғарыға қарай тоқылу барысында ол білінбей бекітіліп қалатын болады. Енді біз екі жанынан лескамызды екі жанындағы моншақтан өткізіп, 3 моншақ болады, бір монша өткізіп бекітіп, осылай төрттікпен тоқитын боламыз. Енді дәл жаңадай тоқып шығамыз. Оң жақ лескамызды оң жақ бір моншақтан, сол жақ лескамызды сол жақ бір моншақтан өткізіп, төрттікпен тоқып шығамыз. Бір монша өткізіп бекітетін боламыз. Дәл осылай басына дейін тоқып шығамыз. Бір моншақ өткіземіз, қай жағына да болсын ілмек жасаймыз. Содан кейін келесі тұрған бос тұрған лескамызды ілмектен өткізіп бекітеміз. Басына дейін тоқып шығамыз. Екі жағын тоқыдым. Енді біз беткі жағын тоқитын боламыз. Беткі жағын тоқу үшін бірінші біріктіреміз, яғни ол үшін біз жанын 3 қатар еттік. Ал енді
ұзындығын астыңғы жағын 15 қатар тоқыдық. Осы 15-ші моншақтан лескамызды өткізіп аламыз. Яғни бір моншақтан өткіземіз. Мінекей. Содан кейін лескамызды бірдей етіп аламыз. Мен көрсетіп тұрғанымдай. Бірдей етіп аламыз. Содан кейін бір моншақ өткізіп, соңғы бір моншақтан өткізіп аламыз. Соңғы бір моншақтан бір моншақ өткізем. Содан кейін сумкамның беткі жағында бірінші моншағынан өткізетін боламын. Өткіземіз. Сонда бізде 3 моншақ болады. Мінекей. 3 моншақ болады. Түкке тұралау үшін бір моншақ өткізіп бекітеміз. Енді дәл жаңа қарапайым түрде оң жақ лескамызды оң жақ бір моншақтан, сол жақ лескамызды сол жақ бір моншақтан өткізіп, 3 болады. Түкке тұралау үшін бір моншақ өткізіп бекітіп аламыз. Дәл осылай соңғы моншаққа дейін, соңғы басына дейін тоқимыз. Соңғы басына келдім. Екі жанынан моншақты өткізіп аламыз, лесканы өткізіп аламыз. Содан кейін бір моншақ өткізіп бекітеміз. Болды. Енді біз міне жанындағы 3 моншақтан лескамызды өткізіп төрттік жасайтын боламыз. 3 моншақтан өткіздім лескамды. Бір моншақ өткізіп төрттік жасап аламын. Екінші жанында дәл солай тоқитын боламын. Екі-үш қайтара бекітіп тастайтын боламыз. Келесі жанында солай тоқып шығамыз. Дәл осылай тоқимыз. Бізде сонда осындай әдемі сумка шығатын болады. Қалаларыңыз бойынша ілмек жасауға болады. Осындай бантик қалаларыңыз бойынша енді сіздердің әдемілеп, әдемі етіп шығаруға болады сумканы. Мен осындай әдемі бантик жасадым. Осы келесі жаңағы көрсеткен бантигімді қалай бекіту керектігін көрсететін боламын. Ол үшін үстіңгі төрттіктің бір моншағынан, астыңғы бір моншағынан өткіземін лескамды. Содан кейін астыңғы 2 моншақтан лескамды өткізіп 3 моншақ болады сол кезде бізде. Содан кейін бір моншақ өткізіп бекітетін боламын. Көрініп тұрғандай дәл осылай тоқып шығамын. Сонда бізде үстінде бір төрттік, астында бір төрттік болу керек. Енді осы астыңғы төрттіктен осы бантигімізді бекітетін боламыз. Ол үшін бантигіміздің ортаңғы розовый моншақтан
екі лескамызды өткіземіз. Содан кейін жаңағы екі жанымыздағы моншақтан өткізетін боламыз. Мінекей мен көрсетіп тұрғандай, оң жақ лескамызды оң жақ жанындағы моншақтан, сол жақ лескамызды сол жақ жанындағы бір моншақтан өткізетін боламыз. Содан кейін астыңғы бір моншақтан бекітеміз, яғни төрттіктің ең соңғы астыңғы бір моншағынан лескамызды өткізіп бекітетін боламыз. Мінекей осылай өздеріңіздің фантазияларыңыз бойынша осылай әдемі етіп шығаруға болады. Енді мен сіздерге, яғни мінекей енді мен сумканың ілінетін жерін шығаратын боламын. Ол үшін жаңа бантиктің ең соңғы төмен жақтағы төрттіктің бірінші төменгі бір моншағынан өткіземін. Мінекей ілмек жасап аламын. Яғни 5 моншақ өткізіп аламын. Оң жағыма қай жағына болсын 3 моншақ, содан кейін келесі лескамды сол жақ лескама 2 моншақ өткізіп бекітетін боламын. Мінекей бестікті бекітеміз. Содан кейін бантигімізді үстіне қарай шығарып жаңа моншақтың содан кейін тоқи беретін боламыз, яғни қанша қатар тоқымыз келеді, сонша қатар тоқитын боласыздар. Мінекей жаңа бестікті үстіне қарай шығарып алдық. Содан кейін оң жағымызға 3 моншақ, сол жағымызға 2 моншақ өткізіп бекітіп, келесі жағына дейін тоқып шығатын боламыз. Келесі бетіне дейін тоқып шығамыз. Мінекей осындай әдемі сумка тоқып шығатын боламыз. Сіздер де тоқып үйреніп алыңыздар. Тегін сабақтан тегін үйреніп алатын боласыздар. Ол үшін менің YouTube каналыма тіркеліп, қоңырауды басуды ұмытпаңыздар. Менің каналымнан басқа да жақсы қолөнер бұйымдарын алдағы уақытта көретін боласыздар.